жақсы, мен оны төлеймін да. Өзіңді бағайды, өздері тақылап тұрып алады да, мына жаққа жүрсеңші, мына жерде жүрсеңші деп. Жоқ, мен точкаға келдім, точка сол жерде тұр екен. Қанымды қарайды ғой. Қолым ауырып кетті, кісімен телефонмен сөйлесіп тұра беріп ше. Түсіндіріп айтып отырмын да, тура ересектер деген жазу бар алдында. Тура соның алдына келіңіз десем. Азы мен қанымды қарайды. Ол детский жағына келіп алған емес па? Білмеймін қай жағына келіп. Мен де бір рет үлкен әйел кісі сол детский жаққа қойып қойып, сол жақта күтіп отырсам, келді де амандаспай боқтап кетті. Содан кейін сіз точканы осы жерге қойғансыз деп былай көрсетсем, көрсетіп тұрмын ғой енді, точкада тұрмын үстінде. Сосын жоқ, мен саған көрсетемін анау. Жоқ, мен ол кісімен звондап еще бір кетті, 3 минуттай сөйлестім, айттым, алдында ересектер деген жазуы бар деп. Кейде новичоктар болады, білмейді. Жоқ, кейбір оны таксистер бар, ондай таксистер талайын болып жатыр қазір. Әдейі жасайтын ба? Әдейі жасайды, ожиданиялары келеді, ожиданиялы қосып қойып. Даже ана жақтан мен есіктен алдым, есікті шығып тұрамын ғой, таксист мен вообще күтпеген. Мен күтіп тұрамын ғой, арғы жағында келе жатып, ожиданияны басып келеді ғой. Тығылып тұрады сосын кейін. Мен всегда үйімнің адресін берген кезінде дедім, всегда точканы берген де. Жоқ, олар арғы басына, домның арғы басына барып алады. Бұрылатын жер жоқ, ол анау ғой, мынау ғой деп ше. Бәріміз түсінеміз ғой енді, кейбіреулер осы мен де ақша тауып жүрмін, бірақ табатын ішті нанымды адалына шештеймін де. Зачем бұны тығылып? Сонда ақсы ожиданияға бөлінбеген де, 30 теңге, 20 теңге маған қосылатын шығар. Иә, сондай қосылады. Минутына 30 теңге қосылады, бірақ ол бәрі бірінші тосады ғой, бесплатнысы бар, 3-4 минут до подачасы бар, содан кейін ғана платный қосылады. Оған дейін кәдімгіне жайғы минут өтеді ғой. Кәдімгізде қолым ауырып кетті ана кісіге, айтып түсіндіріп боламын дегенше уже нервімнен нерв қалмады. Чоқ келесесі шағылдың әдемі де, үшін проблема вообще. Каспи номер айтпашы. Ассалаумағалейкум барлықтарыңызға. Бүгін осындай бір қызық болды. Не айтасыздар енді бұған? Негізі мен келген кезде точка дұрыс тұрған еді. Ашуланып тұрған екен, отырды. Сіз қалай таптыңыз мені деді. Бәйттім, точкаға келдім мен. Бұдан бұрында солай жасадым, бірақ келген жоқ деп кішкене ашуланып осы әңгімелерді айтты. Енді сіздер өз ойларыңызды айтыңыздаршы, кім қалай негізі? Сондай, шынымен сондай водительдер бар ма? Сондай жүргізушілер бар ма? Сондай таксиде істейтін адамдар бар ма? Енді өткенде мен үшінші подъезді қойған, дворға кірдім, екінші подъездің қасына жеткен кезде мен наместен бастым. Екінші подъезден үшінші подъездің алдына барғанға дейін әйел кісі шығып тұрған, отырды, сосын бастады. Не үшін сен ожиданияны басасың, сен үшінші подъезге келмей тұрып деді. Сосын, а сколько секунд прошло десем, мне не интересно, почему ты сен келмей тұрып басасың дейді. Сондай ситуация болды. Мынау да дәл соған ұқсайды екен. Жоқ, ұқсайды емес, айтып тұрған ұқсайды. Негізі бағана водитель ондай жерге келмеген, сол үшін кішкене ашуланып ренжіп жатыр. Солай дейді. Сіздер не ойлайсыздар? Осы такси жүргізуші және пассажирдің арасындағы талас тартыс қашан бітеді? Кім кінәлі осыған? Айтыңыздаршы. Мен достар, олардың барлығын қойыңыздар. Менде өте күшті жаңалық бар. Жақында осы каналға біз подкаст түсіргенбіз, сол видео шығады Құдай қаласа. Міне, осы бір жылдан бері мен айтып келе жатырмын, арендаға машина дегеннен бері көп адам айтады. Неше түрлі адам маған шықты, неше түрлі адам комментарий жазды. Солардың барлығы, немесе кім Кобальт айдап, Кобальтыдан шаршады, жаңа машина мінгісі келіп жүр, сондайларға өте бір мынандай видео болады. Келесі видео Құдай қаласа соны шығарам, иншалла. Соны күтіңіздер. Өте күшті сұхбат, подкаст және
пайдалы подкаст. Жай ғана подкаст емес, ол өте пайдалы подкаст. Анау арендаға бере алмай жүргендер, сосын кредитін төлей алмай жүргендер, кобальттан шаршағандар, сондай адамдар өте жақсы. Солай достар, сіздермен келесі видеоға дейін қоштасам. Рахмет барлықтарыңызға. Сау аман болыңыздар. Жүргізушілер олай істемеңіздер. Жолаушылар дұрыс көрсетіңіздер. Бірақ бағанаға ел дұрыс көрсеткен, де солай келдім. Кішкене ашынып тұр екен. Енді мен айта алмаймын, бәлкім ол заказ берген кезде біріншісінде қате белгіленіп қалды, и сосын маған дұрыс қойды деп ойладым өзім, білмеймін мен. Бірақ ол айтады, мен Яндексте берген кезде всегда точка қоямын. Солай достар, өз ойларыңызды жазып кетіңіздер.